Жыл сайын елімізде 6 сәуір күні тергеу қызметкерлері кәсіби мерекелерін атап өтеді. Қазақстандағы бұл мерекенің қалыптасу мен даму тарихы 1963 жылдан басталады. 60 жылдан бері қызметкерлер заңдылықтың сақталуы жолында тынымсыз еңбек етіп келеді. Кез келген тергеу ұйымында өз тағдырын қиын әрі қызықты мамандықпен байланыстырған азаматтардың қатары көп. Солардың бірі Нұрбол Жәнәлиев. Ол 1994 жылы 11 сәуірде дүниеге келген. Жастайынан өмірін осы қызметпен байланыстыруды армандаған. 2012 жылы Қаржы полициясы академиясына оқуға түсіп, кейін Қарағандыдағы Бәрімбек Бейсенов атындағы Ішкі істер министрлігінің академиясына ауысты. 2016 жылы Ішкі істер органдарының қызметіне қабылданды. Онда 2021 жылға дейін еңбек етті. Қазір облыстық экономикалық тергеу департаментінде тергеуші. Изначально, когда я обучался в средней школе, я... Орта мектепте оқып жүрген кезінде қаржы полициясы органдарының қызметкері болып, қылмыстық істерді тергеумен айналысқым келді. Бұл мамандық мені өте қызықтырды. Содан алдыма мақсат қойып, бұл кәсіпті таңдадым. Жұмыс барысында әрбір қылмыстық іс, әрбір тергеу есте қалады. Мұндай жағдайлар өте көп кездеседі. Мүмкіндікті пайдалана отырып, әріптестерімді құттықтағым келеді. Дәл 60 жыл бұрын тергеу органдары қалыптасты. Әріптестеріме жұмыста табыс, мансаптық өсуді тілеймін. Мақсаттылық, қайсарлық, табандылық, тапқырлық пен жауапкершілік сияқты қасиеттерсіз тергеуші болып жұмыс істеу мүмкін емес, дейді кейіпкер. Әріптестері мен басшылық оның кәсібилігі мен таңдаған ісіне адалдығын бағалайды. Бүгінде облыстық департаменттің тергеу қызметінде 13 адам жұмыс істейді. Нұрбола Арсланбекович, знаю. Нұрбол Арсланбекұлы мен әріптес болғаныма көп уақыт болған жоқ, бірақ соған қарамастан оны өте сауатты, жауапты, сыпайы қызметкер, жақсы тәлімгер ретінде таныдым. Әрдайым маңайындағыларға көмектесіп жүреді. Ешқашан ештеңеден бас тартпайды. Біз оған қандай да бір өтінішпен келсек, қолы бос болмаса да, әрқашан уақыт табады. Нұрбол Жәнәлиев бос уақытын өз отбасымен өткізеді. Жұбайымен бірге екі ұл тәрбиелеп отыр. Айя Аяб, Зарина Бекқалиева, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.